Добрый день, Виктор Вячеславович. Вот я хотел... Қайырлы күн, Виктор Вячеславович. Пояснили проблему. Өткен жылдың соңында Алматы аймағындағы электр қуатына бағаның өсуінің себептері туралы айтып берсеңіз деген өтінішім бар. В регионе, которое произошло в конце прошлого года. Добрый день, Алексей. Конечно. Қайырлы күн, Алексей. Әрине, Қазақстандағы электр қуатына және жылуға баға көтерілу жайында баяғыдан айтылып келе жатыр. Жағдайдың қазір ушығып кеткен соншалықты халық не істерін де білмей қалды. Тарифтер өсіп жатыр. Электр қуатымен қамтамасыз ету орындарының жұмысы жақсаратын түрі жоқ. Болашақта тек қана тарифтің көбеюі ғана бар. Одан басқа болашақты халық көрмей тұр. Егер де жергілікті шенеуніктердің тілімен сөйлесек, онда халықты әрі қарай да алдай беруге болады. Барлық тарифтер біздің бақылауымызда. Біз тарифтің құрамдас бөлігін жақсы білеміз. Оның көп бөлігі әрине амортизациялық есептің жөндеу жұмыстарына, жалақыға және басқа да құрамдас бөліктеріне кетеді. Бірақ осы шығындардың негізгісі ең бастысы жұмыстарға жұмсалады. Барлығы да мемлекеттің қарамағында болған кезде бәрі түсінікті болатын. Мемлекеттің жоспарлау бөлімі қандай да бір капитал бөлетін. Энергетика министрлігі қандай да бір энергетикалық нысандардың жөндеуіне мемлекетке тапсырыс тастайтын. Ал энергетиктер кез келген елдің экономикасын дамытудағы негізгі құрал болып саналатындықтан, энергетиканы басқа салаларға қарағанда жылдамырақ дамыту туралы заң қабылданды. Өз уақытында бұл заң Қазақстанда үлкен оң нәтиже көрсеткен болатын. Сөйтіп Қазақстандағы энергетиканың дамуына серпіліс сыйлады десе де болғандай. Оның ішінде 2 ірі және қуатты электр станциялар тұрғызылды. Барлығы да түсінікті және айдан анық болды. Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін мен тәуелсіздіктің алғашқы жылдары энергетика министрі болып тағайындалдым. Сол кезде бізде орын алған бір қатар қиындықтарға тап болдық. Ол кезде мемлекет энергетиканы қолдау үшін қаржы бөле алмады. Өйткені тарифтер өте төмен болды. Ал электр станциялар Қазақстан халқы тұтынып жатқаннан электр қуатын аз шығарып жатты. Сөйтіп ауыл шаруашылығы және кәсіпорындарда қарыздар пайда болды. Тіпті тұрғындар да өте көп ақша қарыз болып тұрды. Туындаған қиын жағдайдан шығатын жол табу керек болды. Сөйтіп біз энергетика жүйесін реформалауды жасау арқылы таптық. Энергетикалық сала нысандарын жекешелендіру жұмысы барысында біраз ауытқушылықтар орын алды. Бірақ осы мемлекеттік нысандар Қазақстанның мемлекеттік жекеменшік иелеріне сатылды. Ал жекеменшік иелері кім екенін біз жақсы білеміз. Ол Назарбаев туысқандар тобы. Сөйтіп бүгінгі таңда тек қана электр энергиясы ғана емес, сонымен қатар электр жылу энергетикасы, көмір-сутек табу, мұнай газ, сонымен қатар көмір шығару, Екібастұз көмір, Қарағанды көмір, осының барлығы Назарбаев туысқандар тобына тиесілі. Назарбаев туысқандар тобына көмір тас шығару орны не үшін керек болды? Бұл мұнай емес қой. Каменный уголь сегодня чем он? Екібастұзда алынып жатқан осы көмір тастың қазір қандай пайдасы бар? Это гарантированный поставка. Бұл электр станцияларына жеткізіліп тұратын шикізат. Бұл көмірдің бағасы өте төмен. Менің энергетика министрі болып тұрған кездің өзінде оның бір тоннасы $3,5-4 тұрды. Оны электр станцияларына $7-7,5 саттық. Продавали электрическим станциям. Ал қазіргі кезде Екібастұздан шығарылып жатқан осы көмір тастың бір тоннасы, егер қателеспесем, $16-20 жақындап қалады. Яғни, осы көмір ұйымдарының иесі үшін тиімді болып келетін өте пайдалы бизнес. А каким образом Назарбаев туысқандар тобы бұл бизнесті қалай бақылап отыр? бизнес? Достаточно сказать, что Осы Екібастұз көмір кезінде елбасының тапсырмасымен ұйымдастырылды. Оның ұйымдастыру жұмысымен бұрынғы премьер-министр айналысты. Осы сала мамандарының қарсылығына қарамастан мықты ұйым Екібастұз көмір бөлініп тасталды. 18-20 тонна көмір табатын және заманауи технологиямен жабдықталған шығыс разрезі Еуразиялық компанияға берілді. Ал Еуразиялық компанияның кімдікі екенін, компанияның басты акционерлері кімдер екенін де барлығымыз жақсы білеміз. Мұны Қазақстандағылардың барлығы да біледі. Шұбаркүл, Майкөбен, Қаражерен көмір разрездері, бұлар да мемлекеттік меншікті жекешелендіру бағдарламасы бойынша жекешелендірілген орындар. Ол жерде елбасының тікелей қатысы бар. Сондықтан да көмір өнеркәсібі, оның ішінде Қарағанды көмір және басқа да көмір шығаратын шахталар Қарметкомбинатқа жібереді. Ал Қарметкомбинатты Қазақстанда барлығы әкеміздікі деп атайды. Қарметкомбинатты толығымен басқарып отырмаса да, ол жерде елбасының бизнесі бар екенін барлығы да біледі. Бұл туралы газеттер жазып, телеарналар айтады. Оны ешкім де жасырмайтын секілді. Бұл туралы кімнің телеарнасы айтты? Ну, можно привести много примеров, где Көптеген мысал келтіруге болады. Нақты механизмі көрсетілген кімнің үлесі қанша, бұл сұрақпен кім айналысты, Митталды кім шақырды, ал Миттал бұл кәсіпорынды қалайша бақылап отыр. Мен көптеген мысал келтіре алам. Еуропалық басылымдарда Қарметкомбинат және Миттал Қазақстан президенті Назарбаевтың қарамағындағы кәсіпорындар екенін жазады. Сондықтан да менің айтып өткен шығыс көмір разрезі жылына 60 миллион тоннадан астам көмір тапқан Богатырь разрезі жекеменшікке өтіп,
волюнтаристік шешіммен Блаватник мырзаға берілді. Ал одан кейінгі үлгі өте қарапайым болды. Ең аз бағаға сатып алды, толығымен іске асырылып, пайда түсірілді. Әрине пайдадан үлесін іске қатынасы барлар ғана алды. Жекеменшікке өткізгендер, процестерді ұйымдастырғандар мен пайдалануға қол ұшын бергендер. Ал қазіргі кезде жұмыс істеп тұрған электроэнергетикасы толығымен дерлік Назарбаев туысқандар тобының қолында. Сонымен қатар шығару жұмыстарын бақылау, электр станцияларына жеткізу, электр және жылу қуатын өнеркәсіп, кәсіпорындар, тұрғындарға сату барлығы бір адамның қолында. Бұлай қарағанда, мемлекеттің саясаты белгілі бір уақытқа дейін электр қуатына тарифті көбейтпеу деген болса, бұл жағдай Назарбаев туысқандар тобының қолында тұрған кәсіпорындарға тиімді болды. Оның ішінде Қазцинк, Өскемен Титан магний комбинаты. Мысалдар көп келтіре беруге болады. Мен онда да тек ірі кәсіпорындарды ғана айтайын. Қазақмыс, оған бұрынғы жезқазған түрлі түсті металл зауыты да сонда кетті. Балқашмыз, осының барлығы Назарбаев туысқандар тобының қолында тұрды. Тарифті сондықтан көтермеді. Өйткені кірістің бәрі осы кәсіпорындардан түсіп жатты. Ал пайда ол жерлерден тез түсетін. Сөйтіп ол тез арада бөлініп, осымен айналысып жүрген адамдардың қалтасы қалыңдай берді. Енді қазіргі кезде энергетикалық кәсіпорындар туысқандық топтың қол астына өткеннен кейін энергетиканы дамыту үшін инвестиция салатын кез келді. Олай жасамаса, энергетика саласы Қазақстан экономикасын дамытуда артқа тартушы болып қалып қояды. Мемлекеттегі электр қуатын дамыту принципі ендігі уақытта бұзылды. Сөйтіп энергетика ешқалай дамымай қалды. Тек қана кейбір кен орындарында қуаттылығы аздау қосымша газ турбиналар орнатылды. Бұл турбиналар кейбір жұмыс істеп тұрған кәсіпорындарға электр қуатын қамтамасыз етіп тұрды. Ал аз ғана бөлігі тұрғындарға берілді. Ал энергетиканы дамыту және сонау кеңес заманда жасалған құрылғыларға реинновация жүргізу үшін қомақты қаржы құю керек болғанда, оны қайдан аламыз деген сұрақ туындады. Біріншіден, өз қаржыңнан құю керек болады. Әрине, электр станцияларын жетілдіру үшін өз қаржыңнан ғана салуыңа тура келеді. Бірақ бұл қаржы энергетиканы дамыту үшін тартылатын қордың ең көп бөлігін талап етті. Мысалы, қазір Қазақмысқа тиесілі болып тұрған Екібастұз ГРЭС-1 істен шығып қалғанына байланысты еш пайдаланылмай қалып қойған 3 энергоблокты іске қосу үшін сағатына 1000 тонна бу шығаратын жаңа агрегат, әрқайсысы 500 мегаваттық қуаты бар турбиналар қою керек болады. Ал ол миллиард немесе 1,5 миллиард долларды қажет етеді. Ал елбасы осы Екібастұздық ГРЭС-1-ді АЭС компаниясына беру жөнінде шешім қабылдаған кезде мен инвестициялық құрамдас бөлігіне әрқайсысы 500 мегаваттық нөмірі 1 және 8-ші 2 энергоблокты қуаттарын қолданысқа беру үшін жазуын талап еттім. Оның құны шамамен миллиард доллар шықты. Бірақ өкінішке қарай АЭС Екібастұз ГРЭС-1-ден кетіп қалғанда тағы бір жұмыс істемейтін блок пайда болды. Нөмір 1. Яғни, бүгінде ол жерде жылына 8-9 миллиард киловатт сағат беретін 1,5 миллион мегаватт қуат жұмыссыз тұр. 8-9 миллиардов киловатт-часов энергии в год. Айтыңызшы, егер сіз суреттеп берген схема жұмыс істеп тұрса, онда жеке тұлға ретінде энергетиканы бақылап отырған ел президенті, екінші жағынан аймақтық биліктерді бақылап отырған оның өкілдері тарифтерді анықтап белгілеп отырады. Сонда бұл жүйе қалайша жұмыс істеп тұруы мүмкін? Как она работает? Менің де айтқым келгені осы еді. Жекеменшік иесі мұндай ақшаны өз қалтасына сала қоймас. Тіпті Назарбаев туысқандар тобы да өздерінің әртүрлі тәсілмен тауып жатқан қаржыларын бұл саланы дамытуға салмайды. Өйткені ертең мемлекетте не болатыны белгісіз. Ал енді бұл саланы дамыту үшін инвестиция тарту керек. Оның ішінде банктердің несиелерін тарту. Тікелей инвестицияны ешкім де әкелмейді. Өйткені оның барлығы қазір жеке қолдарда болған. Ал жекеменшік иесі болашақ инвестормен осы кәсіпорындардың кейбір бөлігін бергісі келмейді. Бірақ бұл вариантта болып қалуы әбден мүмкін. Ал банктегі несиеге келсек, Қазақстандағы рейтинг қазір инвестициялық емес, сондықтан да банктер бұл үшін қаржылай қор таба қоймас. Міне осы жерде халықты алдау басталады. Сөйтіп, Қазақстанның саяси ортасы мен билігі халыққа, егер біз тарифті көтермесек, ертең жағдай ушығып кетеді де, энергетика тоқтап қалады деп айта бастайды. 2009 жылы 2016 жылға дейін қарастырған ең биік тарифтер туралы қаулы қабылданған болатын. Ал электр қуатын тұтынудан түскен ақшаны энергетикалық саланы дамытуға қолдану жайында айтылды. Яғни, бір қарағанда елбасының тапсырмасы бойынша тарифті бекіту және тұтынушылардан түсіп жатқан қаржыны энергетиканы дамытуға
жіберу ісі көрінеді. Мұндай нұсқа болуы мүмкін. Бірақ ол үшін барлық энергетика саласы мемлекет меншігінде болуы тиіс. Сол кезде ғана мемлекет осындай шешім қабылдай алады. Ал біз болашақ ұрпақ үшін төлейтін боламыз. Мұндай әлемдік тәжірибеде қолданылады және қолданылып келеді. Бірақ бұл ақшалар түсуі тиіс, есеп шотқа түсіп, энергетиканы дамытуға жұмсалатынына сенімді емеспін. Сондықтан да тарифтерді көтеріп, дәл бүгін кәсіпорындардың шотына түссін, ал олар өз салаларын әрі қарай осы қаржымен дамытсын деген бұйрық беріледі. Мысалы, Алматы аймағында тариф өте жоғары. Тұрғындарға киловатына 16 теңгеден, ал өнеркәсіп орындарына киловаты 22-23 теңгеден де бар. Мұндай тарифтер Алматыда ешқашан болған емес. Мен Алматы қаласының мэрі болып тұрған кезімде елбасының тапсырмасы бойынша энергетикалық кешен Трактебель компаниясына берілді. Бұл компанияда қазіргі энергетикалық саланың басшылары жасап отырған жасады. Әр 90 сайын тарифті көбейтіп отыруды ұсынды. Айта кетерлігі, аймақ басшылары бұл процеске ешқалай әсер ете алмайды. Өйткені сол жерде орналасқан департаменттер табиғи монополияларды реттеу агенттігіне бағынышты. Сол кездері тарифті көтерткізбей қойған саяси шешім бельгиялықтардың Еуропадағы энергетиканың заманауи менеджментін алып келуіне итермеледі. Ал қазір бельгиялық компания кеткен соң энергетиканы басқарып отырған Назарбаевтың туысқандар тобы, сондықтан да бір ауыз сөзбен-ақ олар тарифті өзгертіп отыра береді. Мінекей, менің айтқым келіп отырғаны қазіргі энергетика саласындағы жағдай, яғни тарифтерді көтеру нағыз халықты тонау болып табылады. Халықтың жайын ешкім ойламайды. Барлығының ойлайтын тек қана сол электр және жылу энергетика саласын басқарып отырған туысқандар тобының пайдасы. Егер тарифтерді көтеру бойынша жасалған графикке назар аударсақ, жоғарыдан тарифті көтермеңдер деген бұйрық анық көрінеді. Ал бұл өз кезегінде кәсіпорындар үшін тиімді болды. Ал тарифті көтеріңдер деген команда берілген себебі жаңалау жұмыстарын жүргізу қажет болды. Ал ақша жоқ. Өздері басқарып отырған кәсіпорындардан түсіп жатқан қаржыларын сала қоймас. Болашақта осылай тарифтер көтеріле береді. Сөйтіп Қазақстан халқының есебінен энергетикалық нысандарды жаңалау жұмыстары жүргізілетін болады. Ал қайтарымына келсек, Қазақстандағы жағдай бойынша қазір энергетика саласына жүрген кіші және орташа бизнесті кәсіпорындарды несиелеу жұмыстар жасалуда. Яғни энергетикадағы жағдайды жақсартқан соң шығынды жабатын жекеменшік иесі немесе энергетикалық нысандардың басқарушылары. Елдің ақылды басшыларының ойынша энергетика саласын тұтынушылармен несиелеу осы сала экономикасын жақсартуға көмектеседі. Ал бұл өз қаржысын салмай-ақ қол жеткізетін жетістік. Бұл мәселенің түйіні осында жатыр. Вот в чем суть этого вопроса. Сізге үлкен рахмет.